Жас жігіттің көлік мінгісі келгені соншалық, Мерседесті егесінен қорқытып көлігін айдап әкеткен. Оқиға Теріскей шағын ауданында таңғы уақытта болған. Жәбірленуші дереу 102-ге хабар беріп, көмек сұрайды. Сағат 9:30 шамасында жедел басқару орталығынан Теріскей мөлтек ауданынан Мерседес қара түсті 343 мемлекеттік белгісі ұрланды деген хабарлама түсті. Жедел іздестіру шамасында тосқауыл бекеті берілді. Жедел іздеу басқарысында Шымкент қаласы Абай ауданы Хамза елді мекені Маралды көшесі қос түйінмен қиылысқан жерінде Мерседес анықталды. Күдікті ретінде Айбек есімді азамат ұсталды. Түстен кейін көлік қаланың басқа ауданында анықталды. Көлікті рұқсатсыз айдап әкеткен жігіт бізге жасаған іс-әрекетін былай түсіндірді. Просто айдағым келді, айдадым. Сосын айдап болған соң сіздерге звондадым, бұл басқа істеді. Қалай қорқытып алдың ба, мен қалай алып кеттім? Просто алдым. Әшейін айдағым келдің ба? Қай жерге бардың? Қаланы бір айналып келдім де звондадым сізге. Көлік ұрлығы бойынша жарияланған тосқауыл алынып тасталды. Автокөлік пен күдікті аудандық полиция бөліміне жеткізілді. Енді тергеуде оқиғаның толық мән-жайы анықталатын болады. Мамыр айының 12-сі күні Хамза шағын ауданының жергілікті тұрғыны полицияға хабарласып, 10 жасар баласының велосипедін белгісіз ер азаматтың тартып алғанын айтып шағымданған. Жасы кәмелетке толмаған 2006 жылы толған жасөспірімнің велосипедін В есімді азамат ашық түрде тартып алып, күш қолданып тартып алып, сол жерден бой тасалаған. Жедел іздестіру шараларының барысында В есімді азамат Шымкент қаласы Хамза мөлтек ауданы Темірлан көшесі бойында ювеналдық полиция тобының қызметкерлерімен анықталып, қазіргі таңда айғақ зат тәркіленіп, қалыстардың қатысуымен тергеу бөліміне өткізілуде. Ұсталған ер кісі осы. Күдікті азамат кішкентайдың затын не үшін тартып алғанын түсіндірмеді. Орын алған оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бұл іспен енді Абай полиция бөлімінің тергеушілері айналысады. Жергілікті полиция қызметі жасөспірімдердің түнгі уақытта көше кезбеуін бақылауда ұстауда. Мәселен, мамырдың 14-сінен 15-сіне қараған түні Гагарин көшесіндегі интернет клубта кәмелетке толмаған бала анықталды. Жасөспірімді клубқа кіргізгені үшін енді ойынхананың әкімшісіне айыппұл салынады. Анықталуына байланысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 135-бабы бойынша істі хаттама толтырып, алдағы уақытта сотқа жіберілетін болады.